Барлықтарыңа сәлем. Аты жөнім Дінмұхамед Жігер. Бүгін мен 20 ғасырдың басында Қазақстандағы қоғамдық саяси өзгерістер мен ұлт тағдырына ерекше орын алған алаш қозғалысы туралы айтып өткім келіп отыр. Жалпы бұл кезең қазақ халқының ояну, білім мен бостандық жолындағы күрес болып саналды. Ендеше сол замандағы оқиғалар мен алаш арыстарының ұлтқа сіңірген еңбектеріне тоқталып кетейік. Мұнда берілген бір төрт сұрақ бар. Біріншісі, 20 ғасырдың басында Қазақстанда отарлық саясаттың күшеюі және оның зардаптары. 19 ғасырдың соңы мен 20 ғасырдың басында Ресей империясы қазақ жерін толық бағындырып болды. 1867-1868 жылдардағы жаңа ереже реформасы арқылы Қазақстандағы дәстүрлі басқару жүйесі жойылып, әкімшілік аймақтық бөлініс енгізілген болатын. Осыдан кейін патша үкіметі қазақ даласын өз иелігі ретінде қарастырып, жүйелі отарлау саясатын жүргізе бастады. 1891 жылы қабылданған далалық ереже бойынша барлық жер мемлекет меншігі деп жарияланды. Бұл заң қазақ халқының ата-баба жерінен айырудың заңды негізі болды. 1896 жылы құрылған қоныс аудару басқармасы, яғни орысша переселенческое управление, Ресейдің отарлық губернияларынан қазақ жеріне шаруаларды жаппай көшіруді ұйымдастырды. 1896-1916 жылдар аралығында Қазақстанға 1,5 миллионнан астам орыс және украин шаруалары қоныстанған. 1906-1912 жылдар аралығында Столыпиннің аграрлық реформасы жүзеге аса бастады. Сөйтіп қазақ халқының 45 миллион десятинадан астам жері тартып алынды. Бұл саясаттың нәтижесінде қазақтар шұрайлы егіндікпен жайылымдық жерлерінен айырылды. Халықтың әлеуметтік жағдайы нашарлады қысқасы. Қазақ ауылдарында аштық пен кедейшілік күшейе түсті, ал шенеуніктер мен қоныс аударушылар керісінше, сәйкесінше байып кетті. Осы әділетсіздік ұлттың саяси санасын оята бастады. Қазақ халқы өз құқықтары мен жері үшін күресе бастады. Оқу мен білім арқылы оянуға ұмтылды. Осыдан кейін қазақ зиялыларының жаңа буыны қалыптасып, ұлттық қозғалысқа жол ашылды. Осымен бірінші сұрағымыз тәмам. Енді екінші сұраққа көшейік. Қазақ зиялыларының қоғамдық саяси белсенділігі және қазақ баспасөзінің рөлі. 1905 жылғы Ресей революциясы патшалық билікті реформалар жасауға мәжбүр етті. Соның нәтижесінде 1906 жылы мемлекеттік дума құрылып, оған қазақ халқы да өз өкілдерін сайлаған болатын. Мысалға, бірінші мемлекеттік думаға шақырылған қазақ даласынан Әлихан Бөкейханов, Семей облысынан Ахмет Бірімжанов Торғай облысынан, Бақытжан Қаратаев Орал облысынан және Шаймерден Қосшығұлов Ақмола облысынан сайланған болатын. Олар патша үкіметінің отарлық саясатына қарсы шыққан болатын. Әсіресе жерді қазақ халқына қайтару, діни еркіндік пен оқу-ағарту мәселелері кеңінен көтерілген болатын. Әлихан Бөкейхан думада кадет партиясы құрамында қызмет етіп, қазақ жерін қорғау туралы заң жобаларын ұсынған. Алайда бұл дума небәрі 72 күн ғана жұмыс істеп, патша жарлығымен таратылған болатын. Ал енді екінші мемлекеттік дума 1907 жылы сайланған болатын. Қазақ даласынан бұл жолы Бақытжан Қаратаев, Мұхамеджан Тынышпаев, Тілеулин Алпысбай және Жақанша Сейдалин сияқты тұлғалар қатысқан болатын. Олар қазақ жерін қоныс аударушылардан қорғауды, мектептерде ана тілінде білім беруді және мұсылман қауымдарының құқығын қорғауды талап еткен. Бірақ екінші думада небәрі 3 ай жұмыс істеп, 1907 жылдың маусымында өз жұмысын тоқтатқан болатын. Олар заң жолымен ел мүддесін қорғаудың қажеттілігін түсініп, саяси ұйым құру идеясын пісіре түсті.
және де қазақ баспасөзі және ұлттық саны. Қазақ халқының оянуына баспасөздің әсері де өте зор болды. Бірнеше басылым халықты білімге, бірлікке және ұлттық санаға шақырған болатын. Ауызбіршілікке де біріктірген болатын. 1907 жылы Серке газеті Петерборда шыққан. Редакторлары Міржақып Дулатов, демеушісі Әлихан Бөкейхан. Бірінші нөмірінен кейін патша үкіметі оны жауып тастаған. 1907 жылы Қазақстан газеті Троицкіде жарық көрген. Редакторлары Ешмұхамбет Иманбаев пен Шаймерден Қосшығұлов. Кейін 1911 жылы Айқап журналы Троицкіде де қайтадан басылған. Бас редакторы Мұхамеджан Сералин. Онда оқу, мәдениет, әйел теңдігі, ауыл шаруашылығы, дін мәселелері талқыланған. 1913 жылы Қазақ газеті жарық көрген. Редакторы Ахмет Байтұрсынов, серіктестері Әлихан Бөкейхан және де Міржақып Дулатов. Қазақ газеті ұлттың еркіндігі, жер, тіл, мәдениет мәселелерін көтерген. Алаш партиясы мен автономия идеясының негізін қалаған. Кейін 1917 жылы Бірлік туы, Сарыарқа, Алаш, Ұран секілді газеттер Алаш қозғалысының идеясын жалғастырған болатын. Енді үшінші сұраққа көшейік. Алаш партиясының құрылуы және оның бағдарламасы. 1917 жылдың ақпан революциясы патшаның тақтан түсуіне негізгі себеп болды. Елде саяси еркіндік орнаған болатын. Осы сәтті пайдаланып, қазақ зиялылары өз партиясын құруға шешім қабылдайды. Сөйтіп 1917 жылдың 21-28 шілде аралығында Орынборда өткен бірінші жалпы қазақ съезінде Алаш партиясы нәтижесінде құрылады. Партия төрағасы болып әрине Әлихан Бөкейхан сайланады. Негізі құру барысында партия бағдарламасы 10 негізгі бөлімнен тұрған болатын. Енді атап өтетін болсақ, Ресей Федеративтік Республика болуы тиіс екен. Әр ұлт өз жерінде автономия құру керек. Барлық азамат заң алдында тең болады. Дінге бостандық берілуі қажет. Сот әділ әрі тәуелсіз болуы тиіс. Ана тілінде білім алу міндетті. Құқықты, әйел теңдігі сақталған. Әскер халық милициясы түрінде ұйымдастырылуы керек. Салық әділ бөлінуі тиіс. Және де соңғысы, жер халық меншігі болуы қажет деген ұстанымдар болған. Бұл бағдарлама қазақ халқының болашақ тәуелсіз мемлекетінің саяси тұғыры еді. Енді соңғы сұрақ, Алаш қайраткерлерінің өнегесі және ұлтқа қалдырған мұрасы. Алаш қайраткерлері тек саясатқа ғана емес, өз дәуірінің ғалымдары және ағартушылары, жазушылары болған. Олар ұлттың рухани мәдени дамуына өлшеусіз үлес қосқан. Әлихан Бөкейхан экономист, тарихшы, публицист. Ол Ресейдің Орман институтын бітірген. Қазақтың жерін зерттеп, статистикалық мәліметтер жинақтаған. Ахмет Байтұрсынов қазақ тіл білімінің негізін қалаушы десек қателеспейміз. Ол 12 жылы оқу құралы, 1914 жылы тіл құралы еңбектерін жазған. Ол қазақ әліпбиін реформалап, ұлттың жазудың негізін салған. Яғни басты мақсаты келе жатқан жас ұрпақты өз ана тілінде тәрбиелеп, өз ана тілінде оқысын деп алғашқы тіл құралдық еңбектерді жазу болатын. Міржақып Дулатов, жазушы, педагог. Қазақ жастарын, қазақтың ұрпағын, қазақ адамдарын ортақ бір ауызбіршілікке шақыратын 1909 жылы жазылған Оян қазақ атты еңбегі жарық көрген. Яғни бұл еңбегі қазақ халқын тәуелсіздікке шақырған алғашқы бір үндеуі болды. Мағжан Жұмабаев ақын әрі педагог. Педагогика деген еңбегі бар, 1922 жылы жарық көрген. Және бұл еңбегі қазақ тіліндегі алғашқы педагогикалық оқулық болып саналған екен. Халел Досмұхамедов дәрігер, биолог, медицина саласында алғашқы қазақ тіліндегі еңбектердің авторы. Мұхамеджан Тынышбаев инженер, тарихшы.
Ол қазақтан шыққан алғашқы теміржол инженері екен. Және Жаһанжа Досмұхамедов заңгер, құқық саласын қазақ тілінде қалыптастыруға қатты атсалысқан. Олардың барлығы айтылып кеткен алаш зиялыларының барлығы өз саласында қазақ ғылымының алғашқы іргетасын қалаған. Алаш арыстары ұлтты білім, мәдениет, тіл және жер бірлігінің төңірегінде ұйымдастыруды мақсат еткен. Өкінішке қарай 1930 жылдары сталиндік қуғын-сүргін кезінде олардың көбі атылып кетті, не айдауға жіберілген. Бірақ олардың еңбегі мен идеясы қазақ халқының жадында мәңгіге сақталды. Енді сөзімді қорытындылай келе, 20 ғасырдың басы қазақ халқының рухани жаңғыру дәуірі болды. Отарлық езгі мен әділетсіздікке қарсы тұрып, ел болашағын ойлаған алаш зиялылары қазақтың ұлттық мемлекет болуына жол ашқан. Олардың қалдырған ілімі, білімі, еңбегі мен ерлігі бүгінгі тәуелсіз Қазақстанның іргетасын қалады. Назарларыңызға рахмет. Келесі кездескенше қош, сау болыңыздар.